Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Мен Қанапина Сауле Ғалымбекқызы, қазақ тілі мен әдебиеті кафедрасының доценті, филология ғылымдарының кандидаты. Сіздерге қазақ диалектологиясы және әдеби тіл тарихы пәнінен, диалектология ғылымының зерттелу тарихынан сіздерге дәріс оқимын. Негізі тіл білімі диалектілермен сөйленістерді зерттейтін саласы диалектология деп аталады. Диалектологияның міндеті жергілікті тіл ерекшеліктерін зерттеу, қазақ диалектологиясы қазақ тіліндегі сөйленістер мен диалектілерді зерттейді. Қазақ диалектологиясы ғылымын сөз еткенде осы саланың бастау кезінде тұрған профессор Сәрсен Аманжолов пен Жұмат Досқараевтың, академик Нығмет Сауранбаевтың есімдері ерекше аталады. Сәрсен Аманжоловтың іргелі зерттеу еңбегі 1959 жылы жазылған. Жұмат Досқараевтың монографиясы мен сөздігі 1955 жылы тіл тарихы мен қазақ диалектологиясы саласында ашылмаған аралдың көптігін көрсетіп берді. Сол жылдарда ғылым жолына түскен жас зерттеушілер Шора Сарыбаев, Ғабдулла Қалиев, Сапарғали Омарбеков, Әбілбек Нұрмағанбетов, Жамалбек Болатов, Оқас Нақысбеков, Тұрап Айдаровтар сияқты бар ғұмырларын осы салаға арнаған ғалымдар. Сәрсен Аманжолов қазақ тілінде үш диалектін атап көрсетеді: оңтүстік диалектісі, батыс диалектісі, солтүстік диалектісі. Профессор Нығмет Сауранбаев қазақ тіліндегі диалектілерді фонетикалық өзгешелікке қарай екі топқа бөліп қарайды. Қазақстан солтүстігі мен батыс облысындағы диалектілер және Қазақстан оңтүстік және оңтүстік шығыс облыстарына жататын диалект сөздер. Ғалым Мұсабаев қазақ тіліндегі диалектілік ерекшеліктерді говорлық сипатта қарап, оны екі түрге бөледі: ауыспалы говор және де жергілікті говор. Ауыспалы говор дегеніміз, оған басқа тілден жергілікті халықтың бір бөлігіне ауысып, басқаларына тарамаған тіл ерекшелігін жатқызады. Мәселен, оңтүстікке өзбек, қырғыз тілдерінен, батыста татар, башқұрт тілдерінен, шығыста алтай, қытай тілдерінен сөз ауысып отырған. Остан барып, сол тілдерден сөз ауысқан жерлерде ауыспалы говор пайда болған. Мысалы, өзбектен енген пақта сөзі бізде мақта деп аталады. Катта деген үлкен сөз қырғыздардан енгенін көреміз. Жергілікті говор дегеніміз, автор жергілікті говорды жасайтын арна ретінде бұрынғы ру, тайпа тілдерін қалдығымен белгілі территорияда ғана қолданылатын дублетті сөздерді көрсетеді. Алғашқысы бұрынғы тайпа диалектісінің қалдығымен, кейінгісі жергілікті экономикалық жағдайлармен байланысты деп айтады. 2014 жылы жарық көрген Шора Сарыбаевтың «Қазақ тіл білімі мәселелері» атты еңбегінде диалектология деген жеке бөлек тарау берілген. Диалектология деген тарауда Батыс Қазақстан экспедициясынан жиналған материалдар енгізілген. Келесі еңбек Қазақ Нақысбеков Оқастың еңбегі «Қазақ тілін оңтүстік говорлар тобы» деп аталады. Тағы да Есімболова Майраның жазған «Жетісу сөйлесінің лексикалық ерекшелігі» атты кандидаттық диссертациясының авторефератына тоқталуға болады. Бұл авторефератта жетісу тұрғындары тілінде кездесетін сөз тіркестерін мағыналық жағын ескеріп, екі топқа бөліп қарастырған жөн деп атайды. Келесі еңбек Жүсіпова Биби Хадиша. Түркістан тұрғындары тілінің ерекшелігі деп аталады. Бұл еңбек кандидаттық диссертациясының авторефераты. Бұнда фонетикалық ерекшеліктерге тоқталады, дауысты дыбыстарға байланысты ерекшеліктер, а мен әрпінің ауысуы, е мен а әрпінің ауысуы, о мен о әрпінің ауысуы, о мен ы әрпінің ауысуы. Келесі еңбек Мұхамбетов Жомарт Ибаттоллаұлының еңбегі көркем мәтіндердегі диалектизмдердің этномәдени мәні деп аталады. Бұл да кандидаттық диссертациясының авторефераты. Бұл жұмыста жұмыс негізі үш тарауға бөлінген. Бірінші тарау – диалектизмдерді лингвомәдениет танымдық тұрғыдан зерттеудің теориялық негізі деп аталады. Екінші тарау – Батыс Қазақстан өңіріне тән материалдық мәдениетке қатысты этнодиалектизмдер. Үшінші тарау – Батыс Қазақстан өңіріне тән рухани мәдениетке қатысты диалектизмдер деп аталады. Келесі еңбек –
Есенбай Анар Заманбекқызының еңбегі сыр өнері жазушыларының тіліндегі жергілікті қолданыстар деп аталады. Бұл да кандидаттық диссертацияның авторефераты. Келесі еңбек Атабаева Мереке Сатылғанқызының еңбегі қазақ тіліндегі диалектілік лексикан этнолингвистикалық негізі. Бұл докторлық диссертацияның авторефераты. Келесі еңбек Есенова Қырмызы Есеновна Әбіш Кекілбаев шығармаларындағы жергілікті атаулардың лингвомәдени сипаты деп аталады. Бұл да кандидаттық диссертацияның авторефераты. Зерттеу екі тараудан тұрады. Бірінші тарау Әбіш Кекілбаев шығармаларындағы атаулардың прагматикалық табиғаты деп аталады. Екінші тарау Әбіш Кекілбаев шығармаларындағы диалектизмдердің лингвомәдени семантикасы деп аталады. Сонда, дәрістің сонында мне сіздерге негізгі пайдаланған әдебиеттер беріледі.